De bugünkü engimimizdin negizgi taqırıbı Saktar Mədini Keşeninin kalıptasuı turalı bolat negizinden. Jalpı bul tarihi ğılımda, arheologiya ğılımdağı en bir özükti meselelerden biri. Sebepi osı 3-cü mıñjıldıktıñ ayağı, 2-cü mıñjıldıktıñ ayağı bizdiñ zamanımızğa deyingi. Sodan keyin birinci mıñjıldıktıñ arasında bir ölere kezeñde osı Evrazia dalalık keñistiginde ülken bir kubuls payda bolat. Kola dävrinde ömir sürgen otırıkşı tau-kenis men metallurgiya men şoldanğan halklar osı keñistiktegi belgili bir uaqtta sol başka bir şarvaşılık jüyesine köşet. Jäne dağı tez ara bir tez uaqtta köşet. Onun sebebi ne degen mesele sol köp jıldar boyu ğılımı mekemelerdiñ sol ğalımdardıñ ülken äñgimesi bolıp jürgen olatın sol ülken bir taqırıpqa aynalğan bolatın ğılımı problemalıq. Endi her kim her türlü bolcamdar jasadı. Solardıñ içinde misalı kola dәwrinin ayağında Evrazialık keñistikte tabiğî ülken bir kubulstar jaña bolat. Sodan keyin nemenede tabiğatta bir aridizatsiya degen bir kubuls bolat. Soğan baylanıstı boluu mümkin degende aytty. Al tağı baskalar endi başka dağı bir sebepterdi alğa tartat. Degen menen sol bizim aramızga deyinge 2-ci mıñjıldıktıñ ayağında osınday ülken bir belgili bir jağdayda mına Evrazialık keñistikte äsiresi Ortalık Aziya da ömir sürgen halktar sol kola dәwrinen birtindep köşpeli şarvaşılık jüyesine köşe bastaydı. Mine osı bükül Evrazialık keñistiktiñ kay jerinde boldı degen ekinci bir sorak tuğundaydı. Sodan keyin üçüncü endi onun endi alğaşkı nişandarı kalay boldı degen siyaqtı meseleler tuğdu. Osı meselelerdi zerttewge bizdiñ endi Kazakstandık arheologiya ğılımında jumıs istep jürgen ğalımdardağı jawap izdey bastadı. Solardıñ endi tağı bir sırak, jäne dağı kay jerde, naqtılı kay jerde osı kubuls bastaldı degen sıraktarga jawap izdey bastadı. Solardıñ bir jawap retinde mineki köp jıldar boyu Şöz Kazakstan oblısında arheologiyalık zerttewler jürgizip sonun neticesinde bir sol kibir meselelerdiñ basın aşıp aluğa mümkinlik tuwa bastağan siyaqtı. Mınau Şöz Kazakstandağı Altay tauları, sol Altay tauları bir jağında Resey memleketi, Mongolia bar, Kıtay memleketi solardıñ tüyiskön bir jeri, bir erekşe bir tarihi medeni aymaq. Osı jerde erte zamandan bastap kürdeli migrasiyalık baskıdağ prosesler jürgen bolatın. Sodan keyin osı jerde kola dәwrinde bükül Evrazia keñistigine belgili mıs penen kalay kortatın ülken bir oşak aşılgan bolatın. Mineki osı keyingi ежел ерте сақтар дәуіріндегі болған құбылыстардың барлығы осындай үлкен бір негізгі қола дәуірінде қалыптасқан үлкен экономикалық және мәдени платформаның негізінде дамуы мүмкін деген сұрақ туған. Осы сұрақты жауап беру үшін Шығыс Қазақстан
облысының территориясында, қазіргі Шығыс Қазақстан облысының территориясында қазба жұмыстары жүргізілген болатын. Сонау 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан бастап көне заманның кең ошақтары қазылған болатын Шығыс Қазақстанда. Солардың барлығы сол кен өндіру технологиясы, содан кейін мыс өндіру, қалай өндіру, олардың екеуін қосып қола жасау, қоладан әр түрлі құрал саймандар жасап, сол неше түрлі өнімдер жасап, оларды өздері пайдаланып, және дағы көрші мемлекеттерге үлкен сауда саттық және алмасу товары ретінде пайдаланған. Солардың енді алғашқы бір түрлері, мысалы шаруашылықтың өзінде, содан кейін әскери істерде, содан кейін әшекей бұйымдар бейнелеу өнерінде, содан кейін қоғамдағы кейбір құрылыстардан көріне бастайды. Мысалы жерлеу рәсімінің өзгеруі деген сияқты, қару-жарақтың, киім-кешектердің, құрал-саймандардың өзгеруінен көруге болады. Солардың бәрі байқалып отыр кейінгі заманда. Солардың ішінде енді жеке-жеке талдайтын болсақ, ең алдыменен сол өтпелі дәуір, содан кейін сақтардың алғашқы дәуіріне тиесілі бір жаңа қоныстарды зерттей бастадық. Сонда жаңа бұрынғы қола дәуірінде Андрон мәдениеті деп атайды, Қарасу мәдениеті, Беғаздан Дубай мәдениеті дейді, соларға тән кейбір қалыптасқан жүйелер ақырындап өзгеріп, басқа мысалы жаңа заманға, жаңа бір шаруашылық жүйесіне бейімделу процестерінің нышандары көрініп қалып отыр. Солардың ішінде мысалы осы кейінгі бір-екі жылда біз зерттей бастаған Ақбауыр деген қоныс. Ең алдыменен осы қоныстар туралы әңгіме болғанда, ең алдыменен сол жаңағы қоғамда болатын тарихи мәдени, әсіресе шаруашылық саласындағы өзгерістердің барлығы осы адамдардың тұрақты тұратын қоныстарында бірден байқалатыны көрініп отыр. Мысалы, сол қола дәуірдің ең соңғы кезінде өмір сүрген бір Новошульбинск деген жерде табылған бір қоныстар болды. Содан кейін судың астында, Ертістің астында қалып қалған бір Трушниково деген жер, қазіргі анау Башынарым Катонқарағай аудандарында сол жерде орналасқан бір қоныстар. Соларды қазған кезде мінекей жаңағы қоғамдағы шаруашылық жүйесіндегі өзгерістердің бірде байқала бастағанын көреміз. Өйткені анау шаруашылықта жүйесінде өзгерістер мынау мобильдік және көшпенділік жағдайға бейімделе бастаған құрал саймандар, содан кейін бұрынғы соған бейімделген үйлердің орындары содар сақталып қалған. Міне соған қарап, осындай фактілердің барлығын қарап отырып, барлығын жинақтап отырып, талдап отырып, осы ең алғашқы ана қола дәуірінен немене ежелгі сақтар дәуіріне өту процестері негізінде енді қалыптасқан, пайда болған территориялардың бірі осы Шығыс Қазақстан өңірі деген болжамға келе бастадық. Ол бірінші, енді былай ғылымда тағы да бір басқару, басқадағы тұжырымдар бар. Солардың ішінде әлгі моноцентризм, полицентризм деген бар. Я анау сақтар дәуіріне өту тек қана бір белгілі бір жерде ғана емес, сонда сол әр түрлі өңірлерде сол белгілі бір уақытта қалыптаса бастаған дегендер бар. Ол да дұрыс болуы мүмкін. Енді сондай бір орталықтардың бірі мынау қазіргі замандағы Шығыс Қазақстан облысы. Өйткені бұл жерде негізгі анау
substраттык мәдениет жақсы қалыптасқан, соның негізінде ежелгі сақтардың алғашқы сол шаруашылық мәдени жүйесі қалыптаса бастаған деген ойға келдіген. Шаруашылық жағынан алып қарағанда осындай жаңа мобильдік көшпенді тұрмысқа бейімделген заттар табыла бастады. Содан кейін әлгі көп қабатты мәдени қабатты қоныстардың орны сол бір қабаты, бір ғана мәдени қабаты бар қоныстар пайда бола бастаған. Ал енді материалдық, сол кездерде жасалған материалдық игіліктердің формаларына, басқаларына қарайтын болсақ, оларды дағы сол қазір көшпелі дәуірге бейімделе бастаған құрал саймандар шыға бастаған жаңағы зерттелген қоныстарда, содан кейін анау жерлеу орындарында. Және енді қоныс туралы айттық, енді екінші осындай бір үлкен өзгерістердің барлығы жерлеу рәсімінде де көріне бастайды. Солардың ішінде мысалы қола дәуіріне тән жерлеу объектілерінде мысалы тастан жасалған жәшіктер, тастан қаланған сондай бір циста деп аталына, сол сияқты аяғын бүгіп көміну, батысқа қарату деген сияқты қайтыс болған адамның неше түрлі бірай сол заманға тән жерлеу әдістері белгілі қола дәуіріне тән. Ал енді мына өтпелі заманда, әсіресе одан кейінгі сақтар дәуірінің бас кезінде осындай жерлеу дәстүрі өзгере бастайды. Біртіндеп, анау қола дәуіріндегі кішігірім жерлеу объектілерінің орнында үлкен-үлкен обалар, биік обалар пайда бола бастайды. Биік обалар және де үлкен диаметр, сондай үлкен. Содан кейін ана қайтыс болған адаммен бірге ат қою рәсімі осы кезден бастап пайда бола бастайды. Ерте темір дәуірінде, ерте сақтар дәуірінде. Мінекей осындай белгілердің барлығы сол бір белгілі бір өтпелі заманның болғандығын, содан кейін сол өтпелі заманнан өтіп мінекей барлық шаруашылықтан басқа мынау діни нанымдарында, идеологиясында, мәдениетінде осындай өзгерістердің болғандығын көрсетеді. Қару жарақта болғанда басқа формадағы жебенің ұштары пайда бола бастайды. Садақтың немесе серіппелі садақтар пайда бола бастайды. Қорымсалардың түрі өзгереді. Жалпы мынау әскери істе, әскери тактикасы дағы, содан кейін сол әскери құрал саймандардың барлығында ерекше сол заманға сай, салт аттылар заманына сай қару жарақтар пайда бола бастайды. Осылардың барлығының басында енді мынау адамның атты мініс құралы ретінде игеруіне байланысты деп айтады. Сол адам атты сол мініс құралы ретінде пайдалана бастағаннан кейін бүкіл қоғамда үлкен өзгерістері бола бастайды. Бұл мініс құралы, содан кейін оның алдында көлік құралы ретінде пайдаланып жүргенде, содан кейін қоғамда сондай ерекше бір тез арада үлкен өзгерістер болады. Атқа мінгеннен кейін елдердің арасындағы қарым қатынастар күшейе, былай жаңа бір сатыға көтеріліп өзгере бастайды. Қарым қатынастары сондай жиіленіп, тығызданып деген сияқты. Содан кейін осыған байланысты әлгі жаулап алу, бір жердің көршілердің жерін тартып алу, малын тартып алу деген сияқты, немесе сол көршілердің шабуылынан қорғану сияқты осындай құбылыстар пайда болады ерте сақ дәуірінде. Енді ерте темір дәуірі деп атайды енді осындай. Мінекей осындай өзгерістердің барлығы былай тарихи тұрғыдан алып қарағанда, материалдық тұрғыда құндылықтар жасалған, соларды талдау арқылы осындай үлкен құбылыстардың болғандығын
көрсөтөт. Осындай кулустардын барлыгы тек гана жаңагы биз айткан Чыгыш Казакстан жеринде гана эмес, сол сыяктуу орталык Казакстан, анау Арал өңүрү боюнда дагы дәл сол кезде болгон бир-бирине окшош кулустардын процесстердин болгондугун көрсөтөт. Жана дагы сол кай жерде болмасын, Алтайда болсун, орталык мына Сарыаркада болсун, Арал аймагында болсун, сол маданияттык ана заттык маданияттын барлыгында бир-бирине окшоштук пайда боло баштайт. Булардын барлыгы анау адамдын алгы өмүрүндөгү мобилдик процесстер башталгандан кийин бири менен биринин ара катнаштарынын тез арада күчөйүп, содон кийин бири ашкан жаңылыктарды аскерий иште дагы, башка чарбачылык жүйөсүндө дагы ашкан жаңылыктар бири-бирине тез тарап, содон кийин осу бүкүл далалык кеңистиктеги адамдардын бири-бирине этникалык жагынан дагы мәдени чарбачылык жагынан дагы бир-бирине туташтыктары пайда болуп, кысастыктары жана дагы бир мәдени жүйөнүн калыпташа баштаганын көрсөтөт. Бул бир со кездеги этникалык мәдени тарыхый туташтыктардын бир тез дамып, тез калыпташкан кезеңи деп айтууга болот. Бул эрте сак дәвр деп айтайык. Сол биздин ярамызга дейинги 9-чы гасыр, 10-чы гасырдын аягынан, сол 9-чы гасырдын ортосунан баштап, сол 7-чи гасырдын аягына дейинги кезең эрте сактар дәври деп аталынат. Яны остан 2900-2800 жылдардан баштап 2500-2600 жыл бурунга болгон процесстер сол эрте сак заманда болгон осындай үлкен тарихи мәдени процесстерді деп есептеуге болады. Ал одан кейін енді сол қоғам әбден осындай жаңа жүйеге әбден үйреніп қалыптасып болғаннан кейін бұл бұдан ары қарай өзінің даму сатысындағы дамуындағы жаңа бір сатыға көтеріледі. Сол 6-шы ғасырдың аяғы 5-шы ғасырдан бастап сақтар мәдениетінің сол классикалық даму кезеңіне өтөт. Ол кездеги аң стилинде жасалган дүйнөлөрдүн баарлыгы сол бурунгу эрте сак дәвринде калыпташкан аң стилинин ары карай жалгасы иретинде көрүнө баштайт. Бирок дагы энди сол коомдо башка дагы бир эрекшеликтер пайда боло баштайт. Сол мемлекеттиктин нышандары, карым катнаштар, чарбачылык жүйөсүнүн бир жаңы бир деңгээге көчкөндүгүн ар түрлүү сол материалдык калдыктар боюнча зерттеп, алардын арасындагы айырмашылыктарды ажыратууга мүмкүндүк туулуп отур. Сол одан кийин энди үлкөн кеңистикте ар түрлүү маданияты бири-бирине окшош, тили бири-бирине окшош калдыктар болгон менен энди жалпы саясий тургудан алганда, коомдук тургудан алганда былай өздөрүнө өздөрүнүн бир жеке эрекчеликтери бар. Неше түрлүү этникалык топтор калыпташат. Руулук сак коомы өзүнүн бир эрекше бир дамуу деңгээлине жеткендигинин нышаны сол алгы мемлекеттиктердин катышып, алардын билүүчүлөр аткаруу формаларынын өзгөрө баштоо патшалардын патшалык, үлкөн мемлекет патшалыктар, содан кийин үлкөн империялар калыпташуу нышандары дагы осу кезде пайда боло баштайды. Энди осу кездеги энди былай маданий калдыктарга карап отуратын болсок, башка дагы Евразия кеңистигиндеги дала кеңистигинен башка солордун айналасында калыктар менен мемлекеттер менен интеграциялык процесстердин аса күчөйгөндүгү көрүнүп отурат. Мисалы әсіресе мынау батыс Қазақстандағы сарматтар, савраматтар, солардың мәдениеті сонау алыстағы Грекия, Рим мемлекеттерменен қарым қатынастары, сол грек бактрия мемлекеттері болған мына Қытай, шығыс жақтағы Қытай мемлекеттерменен қарым қатынастары, солардың барлығы мына материалдық қалдықтардан көрініс табады. Оның өзі бір үлкен бір белес. Оның осыларды тарихи тұрғыдан, археологиялық тұрғыдан зерттеудің өзі де үлкен бір ғылыми
tanımlık problemalardın biri olup esepteledi. Yani ol turaldağı öte köp əngimeler aytuğa boladı. Jalpı saktar dәуірі, ол сақтар дәуірінің қалыптасу кезеңіндегі үлкен тарихи-мәдени ескерткіш өзгерістер туралы көп айтуға болады. Солардың ішінде мысалы анау идеология, содан дін, содан бейнелеу өнері, әсіресе ана кімдердің тағаң стиліндегі жасалған көркем өнер туындылары туралы көп айтуға болады. Мысалы, қола дәуірі кезінде, мысалы, бейнелеу өнерінде статикалық түрдегі аңдар, басқа көптеген соларды салу кеңінен тарағандағы алана сақтар дәуіріне көшкен кезде, сол мобильдік тұрғыда сол динамикалық, сол ерекше бір экспрессияға бейімделген жануарлардың образдары пайда болады. Мысалы, қабыланның образы, жыртқыш аңдардың образы, жыртқыш құстардың образы бұрынғы қола дәуіріндегі статикалық тұрғыда тұрады, салып бейнелейтін бұқалар деген сияқты өгіздер сонда үлкен жануарлардың орнына жаңағы сияқты сол өте былай ширақ және дағы сол жыртқыш шаңдар қабылан сияқты солардың образдары қалыптасады. Тағы бұл, яғни бұл сол қоғамның өзінің бір ерекшелігін сол жыртқыш шаңдар, әсіресе сол жүйрік аңдар аса мобил солардың образдары арқылы көрсетуге тырысқан ана сақтар дәуірінің алғашқы кезіндегі аң стилі қалыптасқан кезде содан барып тұрып тағаң стилі деген бір ұғым пайда болады. Содан қару жарақты жаңа айтып кеттік, сол сақтар дәуірінің ең бір негізгі ерекшеліктері жаңағы атты мініс құралы ретінде пайдалану дедік қой. Соған байланысты ат әбзелдерінің неше түрлі формалары қалыптаса бастаған. Ауыздық, жүген деген сияқты өмілдірі құйысқан, соларды әшекелейтін жаңағы тағаң стилінде жасалған заттар, содан біртіндеп анау немене ер тоқым пайда бола бастайды. Ер тоқым пайда бола бастайды, бірақ тағы ер тоқым туралы айтқан кезде енді үзеңгі туралы айтты, үзеңгі кешірек пайда бола бастайды. Бірақ тағы әсіресе әскери құралдардың негізгі түрлері садақ және дағы әлгі күрделі серіппелі садақ. Соған байланысты ана жебенің ұштарының әртүрлі формада немесе әртүрлі соғысқа аңдарда олауға немесе анау сауыт бұзатын деген сияқты. Содан кейін басқа дағы бір арнаулы түрлері пайда бола бастайды. Бұлардың барлығы сол ерте сақ дәуіріндегі қоғамның ішіндегі үлкен бір болған өзгерістердің көрінісі ретінде. Яғни әлгі скифтік триада деген бір ұғым бар немене де ғылымда. Оны кейбіреулер қазір олай емес, триададан басқа одан көбірек бір компоненттері болған дегенде айтып жатыр. Сол скифтік триададағы жаңағы ең алдыменен қару жарақ, ат әбзелдері жаңағы би тағаң стилінде жасалған бейнелі өнер дейді. Осыны ғалымдар бөліп айтып, бөлек жеке жіктейді. Мінекей осы жаңағы триада тұрғысынан зерттейтін болсақ, сақтар дәуіріндегі бізге дейінгі сақталып қалған құндылықтарды. Енді олар сол триадаға анау жерлеу рәсімі соны қосып енді төртінші бір компонент ретінде жерлеу рәсімінде қосуға болады. Ол бірақ тағы жерлеу рәсіміндегі болған өзгерістердегі ол енді үлкен бір жеке әңгіменің арқауы
болу мүмкін ол туралы көп айтуға болады өйткені ол жердегі үлкен керемет үлкен патшалық қорғандардың пайда болуы содан кейін біртіндеп патшалық қорғандардың саны 20-30 метр биіктікке анау 100 диаметр 100 метрге дейін жететін керемет үлкен далалық пирамидалардың пайда болуы туралы көп айтуға болады олардың өзі былай структурасы өте күрделі. Бұның өзі бір жағынан енді архитектуралық ескерткіштер ретінде де қарауға болады құрылыс өнері деген сияқты тұрғыдан дағы. Одан басқа жалпы идеологиялық тұрғыдан әрине қарай жерлеу рәсімі деген діни тұрғыдан дағы үлкен әңгіме айтуға болады. Сақтардың саяси құрылуы, әлеуметтік құрылымы туралы, олардың бет-бейнесі жалпы туралы көп әңгіме айтуға болады. Солардың ішінде, мысалы, көршілер сақтарды қалай былай бағалап, олардың киім-кешектерін, содан кейін өмір сүру жүйесі деген сияқты сондай көптеген әңгімелер қалдырған. Солардың ішінде сонау алыстағы антикалық заманда өмір сүрген Геродотта да бар. Сақтардың әді халықтарының неменедерді біреуін былай деп атап, біреуін былай деп атап, әлгі Аримас, Бейсидоны, содан кейін алтын қорған грифтар дегендерді айтады. Содан кейін мынау батыс шағында өмір сүрген сақтардың бір топтары туралы басқа көптеген әңгімелерді мынау антикалық дәуірден қалған жазба деректерінен айтуға болады. Солардың ішінде парсы, сол кезде Ахименидті империясы менен мына арал бойында өмір сүрген сақтар тығыз қарым-қатынаста болған. Олар менен енді бір кезде соғысып, бір кезде жауласып, бір кезде сол достасып деген сияқты енді сол кездің өзінің тарихи ерекшелігіне байланысты осылай өмір сүрген ғой. Сонда парсылардың, Ахименидтердің бір мықты патшалардың бірі Дарий, онда бүкіл әлемге белгілі. Сол үлкен немесе сарай салдырғандағы соның несінде анау өзінің көрші болған халықтары менен соғысқан халықтары жауап алған халықтары менен қарым қатынас туралы жазба деректер қалған анау Бехистон деген бір тауда сол әлгі сақтар менен соғыс туралы өзінің Дарийдің жасаған жорықтары туралы жазба қалдырған екен сондай бұйрық беріп. Солардың ішінде біздің заманымызға дейінгі 6-шы ғасыр 521-519 жылдары сол сақтарменен қатты соғысқан екен ол кісі Дарийдің патшасы. Парсы Ахименидтердің патшасы. Сол бойынша сол бір сақтардың бір тобының патшасын жеңіп, соның тұтқынға түскен, содан бет-бейнесін сол қолға түскен жағдайда салып қойған Скунха деген патшасы сақтардың. Соны жазып қойыпты, мынау сақтардың патшасы Скунха деп. Мен оны одан кейін басқа жазуларында мен оны соғыста жеңдім. Содан кейін оны жеңіп, оны тұтқындадым, оның орнына басқа патша қойдым, бірдеңе деп. Содан кейін ана недегі сол Сыр бойындағы сақтардың жерін біразын жаулап алып, өзінің бір провинциясы ретінде бір жасап соған қосқан екен ол. Дарий. Ол енді бір эпизод, бүкіл енді өмір бақы сондай болған жоқ, ол енді 521-ден 519 жылға дейінгі біздің заманымызға дейінгі болған уақиға екі жыл. Оның алдында да талай сақтардың патшасы болды, кейіндегі сақтардың патшасы болды, сонда қалдырғанда сақтарды үшке бөледі. Тиграхауды сақтары дейді, анау шошақ киіз қалпақ киген сақтар, содан кейін қауыма жасайтын әлгі немене, енді қауыма деген енді қымыз ба білдің әйтеуір сондай жасайтын, содан кейін Тарадарая дейді анау өзеннің арғы бетіндегі сақтар деп осындай үш топқа бөлген екен. Сол енді сол Сырдың бойында жүрген мемлекет құрған сақтар туралы айтылады, ал енді жалпы территория енді үлкен ғой. Оның қай жағында Алтайда басқа сақтар тұрды. Олардың киімдері дағы мүмкін Сырдың бойындағы сақтармен ұқсас болуы мүмкін, қару жарақтары ұқсас, тілдері ұқсас болып, бірімен бірі тығыз қарым қатынаста болуы мүмкін. Сол сияқтыны солтүстікке қарай қазіргі Сарыарқаның бойындағы сақ заманында халықтар тұрды, олардың арасында ұқсастық. Енді осылардың барлығы мәдени халықтар бойынша біз
зерттейміз да, ұқсастығын іздейміз ғой. Ал енді тіліне келетін болсақ, енді о жағынан зерттеулер әлі күнге дейін сол қомақты зерттеулер жүргізілген жоқ лингвистикалық түрдегі. Ол енді қиын нәрсе, бірақ та түбінде шешілуі мүмкін мәселе. Қиын мәселе, оны енді пәнаралық зерттеудің нәтижесінде бір қорытындыларға келуге болады. Кейбіреулер айтады, сақтардың бір тобында, тобы белгілі бір тобы компоненті мынау көне түркі диалектісінде сөйлеуі мүмкін дейді. Ал енді совет заманында мынау сақтардың барлығы индоирандық бір топқа жатады, солардың бір шығыс диалектісінің біреуінде сөйлеуі мүмкін деген болжамдар айтылған болатын. Енді қазіргі кезде одан бас тартып, енді мүмкін сақтардың басым көпшілігі сол көне түркі тілінің белгілі бір диалектісінде сөйлеуі мүмкін деген бұлардың барлығы болжам. Олардың бәрі тікелей дәлел неменедер жоқ. Тек қана сол әлгі есік қорғанынан табылған тостағанның бетіндегі жазу, ол енді анау жазу әріптер, әріптері енді көне түркі әріптеріне ұқсайды. Руна подобный деп кезінде Алтай Аманжолов айтып кеткен болатын. Ал енді жазуының мазмұнына келетін болсақ, енді 20 шақты нұсқалары бар, олардың бәрі бір-біріне ұқсамайды. Яғни жазу әлі күнге дейін жазудың неменесі мазмұны ашылған жоқ. Ондағы зерттеулер жүргізу керек. Біреулері арамей тілінде алфавитті пайдаланып сол арқылы шешкісі келеді. Біреулер көне түркі алфавиті негізінде оқиды. Сол бір-бірін әлі күнге дейін соның жазуын оқитын адамдар бірін-бірі әлі түсінбей жатыр. Тек түбінде мүмкін бұның мазмұны ашылатын шығар деп ойлаймыз. Яғни бұл жалпы жазу дегеннің өзі мәдениеттің нышаны, мәдениеттің ең жоғарғы деңгейін көрсететін немене ғой, қоғамдық құбылыс қой. Сондықтан да бұл мына есіктегі жаңағы жазылған табылған жазу сақ қоғамының деңгейінің әртүрлі болған, соның керемет жоғары болғандығының бір көрінісі ретінде деп бағалауымыз керек. Сол енді қоғамдық құрылысы, жалпы структурасы қалай болды дегенде, онда да көптеген немене болжамдар бар. Бір патшалық құрылым деген бар, рулық құрылым деген бар, содан кейін әлгі потестарлық жүйе деген бар, содан кейін әлгі вождь дейді, көсемшілік. Алдыменен көсемшілік пайда болды, көсемшіліктен бас кейін барып тұрып ана патшалық құрылым пайда болды деген қазір бір болжамдар бар. Енді осылардың осы тұрғыдан зерттесе белгілі бір қорытындыға келетін шығар. Мысалы енді бірден тікелей үлкен патшалық болды, бірдеңе болды деген енді ондай да болжамдар жасауға болады, бірақ та олардың барлығын дәлелдеу керек. Дәлел үшін көп зерттеулер жүргізу керек. Зерттеу жүргізудің артында үлкен басқадағы мәселелер, өңірлік мәселелер, әртүрлі өңірлерден қай жерде қандай материалдар жетіспей жатыр, қай жерде зерттеу керек, қай жерде мысалы сақ қоғамына өту процесі сол анық көрініп тұр деген сияқты, жаңа Шығыс Қазақстан, Орталық Қазақстан деген сияқты. Ал енді мысалы Сырдың бойындағы сақтар мәдениетінің қалай қалыптасқанын, қайдан келгенін оны ешкім мәлім білмейді, бірақ тағы уақыт жағынан бірдей. Ал енді олардың алдында болған әлгі неменеге қоғамменен, қола дәуіріменен, қола дәуірінің аяғындағы мәдениеттерменен қарым қатынасы қалай деген сияқты проблемалар әлі шешілген жоқ. Сондықтан дағы анау ғылымдағы полицентристік теория, моноцентристік теория дейді, осылардың қайсысы дұрыс, әлде екеуі де дұрыс па деген сияқты проблемалар әлі шешілген жоқ. Сондықтан дағы мінекей ғылымда, археология ғылымында мысалы сақтар проблемасы бойынша ерте темір дәуіріндегі үйіне байланысты үлкен проблемалар әлі келешекте терең зерттеу талап етеді. Соған енді атсалысу керек. Оны дұрыстап шешу үшін жүйелі түрде ғылыми зерттеулер жүргізу керек. Оның барлығын енді сол замандардағы ғылыми проблемаларды
şeşu üçün tek qana arkeologiyalıq eskerkişler qana jawap bere aladı. Sonuqtan da arkeologiya qalamın damıtu kerek degen sekti. Ütken jazba deyrekleri endi müldem az. Jañağı aytdı qana Qitaydıñ deyrekleri var, antikalıq deyrekleri var, sodan keyin jañağı Parslardıñ deyrekleri, Grek-Rim deyrekleri var. Olardıñ endi är türlü deñgeyde jäne de olar keyin qalıptaşqan. Ano alğaşkı saqtar turalı olarda eşkanday informasiyalar bolu mümkün emes. Misal 9-8-ci asırlarda kalıp bolğan mädeni kundılıklar turalı misal 5-ci asırdağı 4-ci asırlardağı greklerdiñ jazba derek antikalık jazba derekler işten aytuu mümkün emes. Bolcamdan başka. Soñktan dağı zerteulerdiñ olardı bari tıngılıqtı zerteu üçin ağız arkeologiya ğılımı gana jawap bere alat. Sonuçta da kazma jumıstarı. Kazma jumıstarı dağı endi är türlü deñgeyde jürgizilet. Köbüsü bir kezeñderde algı obalardı kazu prosesine menen köp aylanışıp ketti dağı. Bizdiñ informasiyanıñ endi 90% jañağı obalardı, korgandardı kazu kezinde alınğan informasiyalar. Ol az. Ol tek kana bir jaqtı informasiya beru mümkin. Qoğam obalardan başka konstar var. Konst anı paleoekonomikalık daldau jasauğa kömöktesed. Ekonomikası kalay boldı degen siyaqtı. Misal, obalardan çıkan dünyelerden barlığı oğan jawap bere almaydı. Öyткени obada koyulgan dünyelerden barlığı anı körşilerden akelgen importtık zattar bolu mümkün birazı. Sonuktan da anı şadastıruu mümkün. Al endi konstında konstarda tabılgan dünyeler olar dal sol yerde öndürilgen dünyeler, zatlar. Sonuqtan da sol yerdiñ al paleoekonomikalık nemine sipattama beruge solar jaqsı kömöktesed. Sonra ne jartasqa salınğan suretler bar, kiyel orındar bar, qurbandıq şalı orındar bar. Solardıñ barlığın birge biriktirip otırıp birge jıynap sodan keşen türde zerttegende gana belgili bir netijege jetuge boladı. Al bir jaqtı tek gana qonıstarı zerttep ketse немесе бір жақты обалар зерттеп кетсе, онда бір жақты зерттелу болып қалады дағы, енді мәселені түбегейлі шешуге мүмкіндік болмай қалады. Міне осындай нелер бар, зерттеулердің де өзінің белгілі бір жүйесі қалыптасу керек, енді ертеде қалыптасты, бірақ дағы қазіргі заманның неменесіне, парадигмасына, содан кейін қоғамның сұранысына байланысты бір жаңа немене metodologiyalıq jüye qalıptasuu kerek osul qalıptasuu kezeñindemiz qalıptas aqında bir eñ bastı kompaniya nemenedere bulay prinsiptler qalıptasdı dep aytuğa bolat qazir eñgisuge bolat men osıdan bir 20 jıl 30 jıl burun algı biz algı täwelsizdik alar kezde osınday bir ülken bir serpiniş boldı go so kezde oquluqtar jazu bir deñe degen siyaqtan ngimeleri qattı qozğalğan bolatın so kezde men айтқан болатын бұл енді бүкіл бір белгі бір заманғасының барлық сұранысына жауап бере алатын оқулықты бірден жаза қою мүмкін емес. Қоғам дамыған сайын сол әлгі оқулықтарға деген талапта өзгере бастайды. Сол кездегі ғалымдар әлгі немене жазған, оқулықтар жазған адамдар. Олар сол негізгі совет кезіндегі жазылған оқулықтардың платформасы ретінде негізінде жазыстағы соған жаңа фактларды қоса бастаттағы ал негізгі идеологиялық ұстамдығы бағыты принциптерінің барлығы сау болып қала бердіғы содан кейін олар енді өмірге қарама де өзінің қарама қайшылықтың кемшіліктерін көрсете бастады. Соны біртіндеп дақырындап жүле бастады. Әлі күнге дейін сол жүлі процесінде емес енді барлық заманға заман талабына сәйкес келетін оқулық мектептегі оқулық және жоғарғы оқу орындағы студенттерге арналған оқулықтарда әлі күнге дейін кемшіліктер бірдеңелер бар. Өйткені олар оқулықтар жазу үшін белгілі бір мынау методологиялық принциптер жүйе қалыптасу керек. Сол жүйе әлі қалыптасып болған жоқ. Содан кейін оқулықты жазатын адамдардың өздері де мысалы анау академиялық жүйеде қызмет атқарған ғалымдар да келіп тұрып мектептің оқулығын жаз деп оған тапсырма берсе ол жаза алмайды. Өйткені ол ана балалардың психологиясын мектептегі әлгі талаптар солардың барлығын білу керек.
Sonuçta da mesela ülken kalımda alıp gelip okuluk yaz desen, o neşe türlü faktiler menin de kosıp, cifralarda kosıp, ana balalardın da nemesin oy, nesin baskı jaqı bırıp kettiği mümkün. Al endi taza muğalimderge beretin bolsa, onlar da endi metodika tırkısından jaqşı jazuu mümkün, bırak dağı ana faktologiyalık jüye, sodan kiyin kubulustar, printter bolıp jatkan sodagı koğamdık ülken Kovulustarda sol kezde olgan sol materiallık tırkıda körünetin tolarda iyir almağı mümkün. Sonuqtan da bu jerde endi birtindep ano mektepte jogoru oku orundarında isteytin mugalimder menen kalımdardın tardı biriktirip solarga jazdırıp solarda bulay nemelege jumuldursa sonda gana bir jaqsı okuluktar şoğu mümkün. Okuluktar әлі дағы енді бұл түгел қазіргі заманға сәйкес келеді деп айта алмаймын. Олар біртіндеп заман өзгерген сайын олар дағы сол заманның өзгерісіне бейімделе бастайды дағы шыға бастайды. Сол бұл енді өмірдің заңдылығы солай бірден жақсы оқулықты ешкімнен күтуге болмайтын сияқты мен қазіргі заманда. Бірақ енді қазіргі кезде адамдардың ана информациялық мүмкіндіктері оқушылардың барлығына көп қой, олардың барлығына енді бұрынғы ескі тұжырымдар бірдеңелерді сол бұрынғы замандағыдай осыдан 30 жыл бұрын 40 жылдағы берілетін сияқты сондай әдіспен беруге болмайды. Өйткені информациялық мүмкіндіктері мүлдем басқаша, қазіргі интернет жүйесі басқа мен. Сондықтан да солардың барлығын ескере отырып, солай электрондық кітаптар, содан кейін екеуін қағазбен жазған кітаптар менен анандай электрондық солардың барлығын біріктіріп, тауыстырып, ұштастырып жазған оқулықтар ма, сондай бірдеңелер мүмкін келетін шығар деп ойлаймын болашақта. Мүмкіндіктер, ондай мүмкіндіктерді жасауға болады. Бұл енді негізгі қазір әлгі патриоттық тәрбие, отаншылдық тәрбиенің негізгі бағыттарының бірі деп қарау керек. Оған барып тұрып ана туризм деген қабаттасады, тағы мәдени музей істері жүйесінің қалыптасуы деген солардың барлығы бұл өте күрделі және де өте ұтымды және де ең негізгі бағыттардың бірі болып есептелінеді. Ашылған дүниелердің барлығы енді Европада ерте дамытақ, ерте қалыптаса бастап, осындай мүмкіндіктерді пайдаланып, халықтың рухын көтеру, патриоттық тәрбие. Бізде осындай бағыт бар, оны түсінушілік бар, бірақ тағы осылардың барлығы баяу істелінеді. Енді мәселенің түбі сонда. Оған кейбір жағдайда қаражат жетпей қалады, кейбір жағдайда. Енді әртүрлі себептермен жүзеге асырылмаса, сондықтан да музей қорықтардың жасалуы, мынау қазылған дүниелердің барлығын қалпына келтіріп, мысалы, анау Тараздағы көне Тараз қаласын қалпына келтіріп, немесе анау Сауранды қалпына келтіріп деген сияқты, анау Түркістандағы істеліп жатқан шаруалар, содан кейін орталық Қазақстанда көптеген қазылған нысаналардың бәрі қайтадан қалпына келтіріліп жатты. Олардың барлығы енді дәл бүгінгі күні туризмнің дамуына негізгі ықпал ететін енді әсіресе оңтүстікті жақтағы оларды жақсы дами бастады. Ал енді жер кең болғаннан кейін барлық жерге туристер келіп ағылып тегіліп келіп жатпайды. Сол жақта сондықтан дағы мына психологиялық бір барьер бар. Ол жерге кім барады, оны қайтеміз. Алдымен мына жер адам көп баратын жерлерге әлгі нысаналардың барлығын қалпына келтіріп соны ашып алайық деп. Негізінде ол дұрыс емес. Енді қазақта анау адам көп баратын жер, аз баратын жер және киелі жер, жай жер деп бөлуге болмайды. Жердің бәрі киелі. Бір құрақ жер болса да оның барлығы енді киелі топырақ, киелі жер. Сондықтан да ол жердегі болған ескерткіштердің барлығы бүгін болмаса да ертең ол жерге адамдар келіп көруге тиіс. Сондықтан дағы әлгі неше түрлі коммуникациялық жүйелерді қалыптастыру, жол салу, басқа деген сияқты анадар қалпына келтіру біртіндеп жүзеге асырыла бастау керек. Мысалы анау Берелдегі музей туралы біз қазған көп әңгімелер болды. Ойбай, алыс Қазақстанның қиыр шығысы, оған кім барады,
оған жол керек, немене керек деп деген әңгімелер керемет ұзаққа созылды. Әйтеуір бірде жүгіріп жүріп сол жерде қорық музей аштық қой. Қазір мінекей сол жердегі ең бір көрікті және де адамдардың көп баратын жеріне айналды. Ал осыдан 20 жыл бұрын ана жерге кім барады, оған немене ақша кетіріп саламыз деген әңгімелер көп болды тағы. Содан кейін осы құрылыс жүйесін, процесін қатты тежеп тастаған. Ал қазіргі кезде мінекей мүлдем басқаша көзқарас. Сол сияқты Қазақстанның анау аралдың бойы енді әлі қуаңшылық адам бар ма? Қазіргі кездің өзінде дағы екі күннің бірінде бара бермейтін жерлер, бірақ тағы енді мықты ескерткіштер оларға дағы кезінде жақсы жол салып, туристік маршруттар ашылып, сондай енді экзотикалық табиғаты, экзотикалық керемет мықты ескерткіштері бар, анау асарлар, нешеде қалалар, антикалық замандағы қала бар, ана Шерграбат деген ана аралдың бойында. Оларды енді көрген дарман, көрмеген дарман дейді ғой, сол сияқты. Ана жердің өзі керемет дүние. Сақ мәдениетінің тікелей сол алғы кімдерге парсы мемлекетіменен тікелей соғысып отырып, соғысқан сақтардың ұрпақтары сол жерде сол кезде қала салған. Сол кездегі өмір сүрген халықтардың мәдени халықтары сол жерде бар. Олардың бәрін көрсет. Енді көрсете білу керек, енді кезінде болашақта мүмкін ол жерде осының бәрі бір жөнге келтіріліп салынатын шығар деп сенеміз, бірақ тағы жоғалып, оған дейін көп нәрселер жоғалып кетуі мүмкін, мәселе осының ғой. Сондықтан да әлгі ескерткіштерді қорғау туралы заңдар қабылданып жатыр. Сол қабылданған заңдардың үстіне жақсы немене баптар қосылып жатыр деген сияқты сөйтіп, бұның барлық өмірі біртіндеп бәрі түзеледі, бірақ тағы соларды анау солардың ішіндегі енді қазіргі замандағы бір өзекті мәселелердің бірі ана соларды сақтап қалу. Өйткені мына қоғамда қазіргі кезде бір жаман құбылыстардағы пайда қалыптаса бастады. Әлгі қара археологтар дейді, тонаушылар деген сияқты, содан кейін антикварлық дүниеменен сатып алу, сату деген менен шұғылданатын адамдардың белгілі бір топтары қалыптасты. Содан кейін олардың неше түрлі әлгі сканерлер, металл іздейтін құрал саймандардың барлығын пайдаланып, солармен көп анау қорғандар, обалар жатқан жерлердің барлығын қарап жүріп, солардың барлығын алып, соларды қопарып алып, сатып, бәйтіп, мүйтіп жүретін белгілі бір топтар пайда болды осы Қазақстан достар белгілі. Сондықтан дағы мына заңды енді белгілі бір кезең сайын өзгертіп отырады ғой. Келесі бір өзгерісінде жаңағы сканерлер, неше түрлі құралдарды анау жай адамдардың пайдалануына рұқсат бермейтін сияқты бір тежеулер жасау керек деген сияқты. Осындай енді қарап отырсаңыз, бір проблемадан басқа проблема шығады. Олардың бәрі енді дұрыс, енді қорғау да керек, зерттеу де керек. Осы зерттеулердің нәтижесінде енді өзіміздің жас буынды тәрбиелеу дегені бар. Шетелден келген адамдарды өзіміздің ата бабаларымыз жасаған осындай құндылықтарды көрсете білу деген сияқты, адамдардың демалатын жері, туризмді дамыту деген сияқты, барлық проблема бірімен бірі тығыз байланыста. Бір нәрсені бастасаң, екіншісі болып шыға бастайды. Осылардың барлығының түбінде, негізінде жаңағы ата бабаларымыздың сонау сақтар, олардың алдында жасаған, одан кейінгі көне түркі заманында жасаған құндылықтар, соларды сақтау, оларды пайдалану, солардың негізінде өзіміздің халықтың былай патриоттық тұрғыдан тәрбиелеу болып шығады.